Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Осындай тектес әңгімелеріміз үлкен адамдардың айтылмай қалған әңгімелері, жақсы бір ғибрат алатын, ойландыратын, басынан өткен оқиғалары, соны жастарға жеткіземіз. Бүгін жастар тыңдамайды дейміз бе, әлде үлкендер айтпайды дейміз бе? Мақсатымыз осы екі арнаның басын бір жерге біріктіру. Үлкендер әңгіме айтса екен, жастар тыңдаса екен. Әңгімеміздің авторы Қайрат ағамыз ол кезде 20 жас шамасындағы жасөспірім жігіт. Жылқымызға, айғырлыққа жақсы бір текті ат іздеп, көрші ауыл аудандарды аралап жолға шықтық. Астымызда күйі жақсы, жылы жаңа 3 аяқты Урал мотоциклі. Үйден 200 шақырым жер алыстап кеткенбіз. Іздегенімізді таптық. Енді қайтарда жолды қысқартуға бел будық. Ауыл ақсақалдары қайтар жол турасынан жылқы малынан ыңғайлы, бірақ мотоциклмен жүруге сәл қауіпті деп ескерткен болатын. Алдымда нелер күтіп тұрғанын білген болсам, осы сөзді тыңдап құлақ асқан болар едім. Бірақ үйге асыққан біз сол жолмен жүруге бел будық. Мектепті жаңа бітірген бауырымды айғырға отырғызып, өзім мотоциклімен жол жүріп кеттім. 10-15 шақырымдап ауысып алмастырып мініп келе жатқан кезде қараңғыда батып кетті. Айналаның тас қараңғы болғанына қарамай, соңғы 15 шақырымды жүріп тастап демаламыз дедім. Соңғы түйенің жүгі ауыр демекші, тасты шатқалды жерді ертеңгіге қалдырмай бүгін басып өту. Таңертеңмен теп-тегіс жолға түсіп алып, үйге аман есен жету ойымызда. Жастықтың буы бөлек қой шіркін. Үлкендерден талай еститінбіз. Түнде жол жүрме, асықпа, асыққан сайтанның ісі деп. Үлкендердің сөзіне құлақ аспау. Үнемі асығыстық. Міне соның да зардабын шегетін уақыт келген екен. Тегіс жолды байқамай қалып, сәл қиғаштау жермен жүріп кеттім. Астымдағы темір менің сенімділігіме сай келмейді екен. Менің ойлаған ойыма да сай келмейді екен. Шіркін, қайткенмен темір ғой. Өтіп кетем-ау деген жерден өтіп кете алмай қалдым. Мотоциклім сол жаққа ауып, құлай бердік. Қайда құлап бар жатқаным белгісіз. Тас қараңғы. Бүкіл өмірімді көз алдыма елестетіп, тастан тасқа соғылып құлап барамын. Онша биік жер емес сияқты, бірақ еңіс. Не биіктен құлатпайды, не тоқтауға да мүмкіндік берер емес. Салдыр-гүлдір етіп құлап келе жатқан мотоциклдің да даусы құлағыма жақын естіледі. Міне дәл осы мезетте бір оқиғаға тап болдым. Бірақ оны бүгінде айтайын десем, біреулер жынды деп, біреулер ойдан шығардың деп айыптап жатады. Сен Құдайға сенбейді екенсің деп әңгіменің бағытын өзгертіп кете алмаймын. Артымнан қуалап келе жатқан мотоцикл үстіме келіп құлағанын тек дыбыс арқылы сездім. Аппақ қолдардың кеп денемді жапқаны мені қатты үрейлендіріп те үлгермеді. Бұл сәтті қалай түсіндірерімді білмеймін, бірақ құлап бара жатып соның бәрін сезіп, және де Құдайға жалбарынып та үлгеріп бара жатырмын. Я Алла, жанымды бұл жерде алмашы. Я Алла, сақтай көрші деп. Сондағы бар ойлағаным, артымнан еріп келе жатқан інім қуып жеткен кезде менің қорқынышты болған түрімді көріп шошып кетпесе екен. Бірақ бітті. Осы жерден бәрі аяқталыпты. Бір есімді жисам, қап-қара түнек. Айналамда ешкім жоқ. Сірә бір қап-қараңғы бөлмеде жалғыз қалған тәріздімін. Денемнің ешбір мүшесін сезер емеспін. Күні қайсы, түні қайсы айырып жатқан жоқпын. Дереу ойыма соңғы оқиғалар келді. Енді қайдамын? Бауырым қайда екен? Уайымдай бастадым. Мен осы күйде қанша уақыт болғанымды сезсеңіздер ғой. Уақыт өтер емес. Жақын адамдарымды, анамды, әкемді барлығын ойлаумен болдым.
Я Аллахым деп құдайыма да жалбарынып, мына қараңғы қапастан шығара көр. Бұл не, бұл қабір ме? Әлде сұрақ жауап басталып кетті ме? Еш түсініксіз. Артымнан 1-2 сағаттан кейін қуып жеткен бауырым мені көріп қатты уайымдап қалады. Келіп көтерейін десе, салбыраған аяғымды көріп, өз-өзіне келе алмай қалады. Не істерін білмей басы қатты қатады. Аяғымды орап сол жерде тастап кеткен екен. Қайта дереу артқа қайтып, біраз уақыт жүргеннен кейін біз шыққан ауылға жетіп көмек сұрайды. Сөйтіп көмек таңға жақын уақытта бірақ келген екен. Ол жерлерде қасқырлар да бар. Бір емес 2 ажалдан аман қалдым десе болады. Кейін аудан орталығында 6 ай комада, ес-түссіз халде жатыппын. Бәлкім қап-қара түнек қапасым осы уақыттар шығар. 6 айдан кейін үміт болмағаннан дәрігерлер мені үйге жіберіпті. Бұл адамның 1-2 күні қалды. Дайындала берсеңіздер болады деп. Сенесіздер ме, осы уақыттың бәрінде қасымда тек анам болған екен. Басында бәрі болады. Тек шыдаған анам, жан анашым. Менің бұл халімді көру анамның жүрегіне қатты батқан. Жамбас сүйегім іріндеп ішіріп, емделместей болған екен. Ал енді ауылда 1-2 күннен кейін ауылымыздың тойы тойланбақ. 1-2 күні қалды дегенді естіген ауылдастарым менің құрметіме бола ауылдың 60 жылдығын тойламаған екен. Біреудің үйінде қаза болып жатса, той тойлап жатқанымыз ұят болар деп. Бірақ Құдайдың құдіретінде шек бар ма? 2 күннен кейін нағыз той біздің шаңырақта болған. 6 ай бойы үн-түнсіз жатқан адам көзін ашты. Сол кездегі менің қуанышымды сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Жарықпен қауыштым. Адам бар кезде бар нәрсенің қадірін біле бермейді. Кедей бай болсам дейді, бай Құдай болсам дейді демекші. Бірақ Құдайдың берген жарығының өзін көруге ынтық болып жүрген адамдар қаншама. Арадан 2 ай өтті. Менің денсаулығым жақсармаса, ауырламады. Қонағасы, Құдай асына деп жүгіріп жүріп іздеген семіз малдарын қуанышқа сойылып, дастархан қуанышқа жайылды. Бірақ тез аяққа тұрып кетпедім. 2 жылдай таяқпен, кейін 20 жыл ақсап жүрдім. Осы уақыттың бәрінде ондай құрдастар бәрінде бар шығар. Марқұм Қайрат деп те атап кетті. Сөздің шыны керек, барлығы менімен санасында қоштасып қойған екен. Келісемін, бір түрлі естіледі, бірақ құрдастардың ойының арасында ереже болмайды. Олардың әзілін жақсы қабылдап, кейін құлағымда үйреніп кетті. Туған күнім көктемде болса да, күз айында ауылдың туған күнімен бірге тойлауды әдетке айналдырып кеттік. Үлкендер дәм тұзы таусылмапты, ажалы келмепті деп айтып жатушы еді. Сірә сол айтылғандардың қатарында болдым бекен. Арадан біраз жылдар өтті. Уақыт өтті. Міне еңкілдеген жасқа да жетіп келдік. Мені марқұм дегендердің барлығы өздері марқұм атағын алып, бір-бірден жарық дүниемен қош айтысып кете барды. Сол құлаған күндегі мені қорғап қалған аппақ қолдардың не екендігі ойыма әлі тыныштық берер емес. Бүгіндері мен осындай сынаққа салған жаратушыма күпірлік келтірмей, қолымнан келгенше талап еткен құлшылықтарын жасауға тырысып бағып келемін.